Елімізде тура бір аптадан кейін оқушылар толықтай жаңа оқу жүйесіне өтеді. Енді балалар алдын ала дайындалған видео сабақтарды ел арна мен балапан телеарналар арқылы оқитын болады. Бірақ карантинге қатысты қашықтықтан оқу бәріне бірдей оңай болмайтын секілді. Себеп, интернеті мүлде жоқ ауылдарда айтпағаның өзінде қаладағылардың компьютер, ноутбук секілді оқуға қажетті құралдары жетіспейді. Дәл қазір демалыстағы оқушылар әдеттегідей алаңсыз ойнап жүрген жоқ. Ата-аналары да алдағы оқу жайына бас қатыруда. Төтенше жағдайға байланысты жарияланған шектеу кезінде білімді онлайн түрінде алудың қалай боларын нақты білмейді. Екі апайым бар, бір ағам бар. Үйде біз төртеуміз. Үйде бірақ ноутбук бар. Біз қалай оқитымызды білмейміз. Жергілікті жерлердегі білім басқармасының қызметкерлері де қашықтан оқытудың әлі нақты бір шешімі шыққан жоқ дейді. Білім және ғылым министрлігінен келетін құжатты күтіп отыр. Әзірше қай оқушының үйінде компьютер мен интернет және сабақ оқытатын балапан мен еларна телеарналарының бар жоғын анықтап жатыр. Ноутбукпен де қамтамасыз етеміз деген мамандар еш қиындық болмайды деп сендіреді. Онлайн оқудың еш қиындығы жоқ. Телерна немесе бейне конференция арқылы берілген тапсырмаларды балалар орындап күнделік кезде арқылы жібереді. Мұғалім тексеріп бағалайды, әр баланың сабақ оқитын уақыты болады. Ол бір-біріне кедергі келтірмейді. Ғалымторы жоқ елді мекендерде ұстаздар оқушыларға тапсырманы жазбаша түрде таратып, кейін жинап алып қызметтерін атқарады. Мәселен, Жамбыл облысында 26 елді мекенде интернет мүлдем жоқ. Облыстық білім басқармасы мамандары бұл мәселе 6 сәуірге дейін толық шешіледі деп сендіріп отыр. Облыс бөлімдегі 124 елді мекенде интернет байланысы жоқ. Шектелген болса да әлсіз интернет бар. Сондықтан бүгінгі күнге облыс басшылығы тарапынан тапсырма берілді. Білім саласының мамандары ұстаздардың өздері де қашықтан оқытуға дайындалып жатқанын айтады. Шәкірттерінің сабағын үзбеу үшін түрлі әлеуметтік желілерді де пайдаланбақ. Онлайн сабақтардың ұзақтығы 10-15 минуттан аспайды. Жан Болат, Санияз Нұрболат Жәнібекұлы, Информбюро, 31-ші арна.